Жубановтар әлемі музей үйінде бүгін мәртебелі меймандар қонақ болды. Ажар, Ардақ, Асқар Жубановтар, композитор Төлеген Мұхамеджанов, актер Досхан Жолжақсынов, ақын Ақұшта Бақтыгереева, облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтар, Ғазиза Жұбановаға арналған ақындар мүшәйрасының жеңімпаздарын марапаттады. Жұбановтар әулетінің ұрпақтары бұл орталықтың ашылғанына алғыс білдірді. Бәріміздің мамандығымыз әртүрлі болса да, музыканың ішінде өскенбіз. Өткені кешке жиналғанда папамды Ғазиза Ахметовна өзін жаңадан шығарған шығармаларын ойнайды. Біз оны естейміз, пікірімізді айтамыз. Ғазиза Жұбанованың 90 жылдығына арналған ақындар мүшәйрасы қыркүйек айында жарияланған. Байқауға еліміздің әр аймағында тұратын 25 ақыннан 70 шақты жұмыс түсті. Бұл мүшәйрада негізінен Қазылар алқасының төрағасы ақын Ертай Ашықбаев, мүшелері Бауыржан Бабажанұлы және Астана қаласынан келген Ербол Бейілхан осы үш ақынымыз өлеңдерді қарап, сараптап, өз бағаларын берді. Сонан соң ол жүлдегерлерді шақырып, міне бүгінгі күні өздерінің орындарын табыстап отырмыз. Қазылар алқасы жеті ақынның шығармасын таңдап алған. Ақтөбелік ақын Жұлдыз Қожабекова ынталандыру сыйлығына ие болды. Оған 70 мың теңге сыйақы табысталды. Шығыс Қазақстан облысының ақыны Сәтжан Кәріпбайға Ғазиза Жұбанованың арнайы жүлдесі берілді. 100 мың теңге сыйақысы бар. Ал мүшәйраның бас жүлдесі 350 мың теңгені республикалық әдебиет порталының редакторы астаналық ақын Айжан Тәбәрақызы жеңіп алды. Сарайдыңмен туған әнді тыңдайды жұрт, жанымның жарасы үшін менің қасіретімнен туған жырды оқыр қазір тірлікті қарашы ол әттең. Ақшалай сыйлық. Шайра болады деген естіген кезде осы Жұбановтар туралы көп ақпараттар оқыдым, бірақ соның ішінде маған әсер еткені Ғазиза Жұбанованың анасы қайтыс болғанда ауруханада жылап отырғанда бір дәрігерге ұрысқан екен, бәрі қазіргі тыныш уақыт қой, неге жылайсың деп. Сол кезде Ғазиза Жұбанова айтқан екен, менің осы қасіретім біреулердің тыныштығы менің қасіретімнен артық болғаны ма деп айтқан екен. Сол сөзі маған қатты әсер етті. Ондай қайғы өзімде де болған, сондықтан осы көңіл симфониясы деген өлең сол арқылы дүниеге келді. Жұбановтар әлемі үйі Жұбановтардың шығармашылық мұрасын насихаттап қана қоймай, дарынды жастардың бас қосатын орталығы болмақ. Ақтөбенің топырағы қасиетті болғаннан кейін бекерден бекер Ақтөбеден Жұбановтар шыққан жоқ. Ары қарай алыс тарихқа бармай ақ қояйық. Жаңа өте жақсы айтылды. Біздің енді арманымыз, мақсатымыз осы жерден, киелі топырақтан тағы да бір Жұбановтар шығу керек. Сөйтіп мына қазақтың өзінің өркениетіне үлестерін қосу керек. Жұбановтар әлемі үйін ақтөбелік кәсіпкер Қайрат Майтеков салып берді. Мәдениет ошағында шағын музей, кітапхана, концерт және оқырман залдары бар. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік.